Сәлем достар, есім Асқар Шынәлі. Телепорт курсына қош келдіңіздер. Енді достар, телепорт курсын көрместен бұрын мен сіздерге бір керемет жаңалық айтқым келіп отыр. Қазіргі уақытта мен сіздерге арнап именно Алматы қаласында офлайн мықты курс жасап қойдым. Немесе басқа қалада болатын болсаңыз онлайн көре аласыздар. Ол жерде мен сіздерге именно жаңартылған, обновленный, сіздің уровеніңізді жаңа деңгейге көтеретін мықты курс жасап қойдым. Қазіргі уақытта клип түсіру, кино түсіру өте трендке айналды. Потому что көптеген әншілер, актерлар, блогерлар өздеріне клип, кино түсіргісі келеді. Ал соның барлығын қазіргі уақытта осы телефонмен түсіруге болады. Телефонмен түсіріп болғаннан кейін YouTube арқылы қалай оны ақшаға айналдыру керектігін мен саған соның бәрін өзімнің жаңартылған, обновленный, келесі мықты уровеньде шыққан курсымды мен саған сонда айнап қоятын боламын. Төменде описанияда мен сілтемем тұрады, соған өтсем болды, бірден сен уже маған хабарласа аласың. Ендеше сабақты көре қой, потом барып уже сілтемеге өтсем болады. Кеттік. Сәлем достар, қалайсыздар? Мобилографияның 4-ші сабағына қош келдіңіздер. Алдыңғы 3 сабақты сізді көрді деп ойлаймын. Үй жұмыстарыңызды көрдім, тексердім. Біраздарыңыз жақсы, өте жақсы нәтиже көрсеткенсіздер. Бірақ кейбір адамдарға сабақ ашылмауы мүмкін, себебі олар үй жұмыстарын орындаған жоқ. Олар үй жұмысын орындағаннан кейін барып, біз оларға доступ ашатын боламыз. Ал достар, ендеше бүгінгі өтетін 4-ші сабағымыздың тақырыбы ол бізде крупности плана деп аталады. Яғни, алдындағы правила третей бойынша біз түсіруді үйрендік. Енді сол правила третейді қолдану арқылы адамды немесе какой-то бір объектіні қалай дұрыс түсіру керек, қандай расстояние алу керек, немесе қай арақашықтықтан алу керек, соның бәрін біз сіздермен үйренетін боламыз. Ең бастысы, крупность планы олар негізінде 3-ке бөлінеді. Мына жерде қазір примерный образцтерін шығатын болады. Сіздерге картинка ретінде, видео емес картинка ретінде шығатын болады. Одан бөлек, кейін біз қазір осы сабақты түсіріп болғаннан кейін біз сіздермен далаға шығып, практика жүзінде сол крупность планын қалай видеомен істеу керек, оны қалай түсіру керек, оны ары қарай үйренетін боламыз. Ендеше қараңыз, бірінші крупность планы 3-ке бөлінеді. Ең бастысы ол крупный план деп аталады. Яғни крупный план деген ол адам болған кезде какой-то бір объект, мысалы адамды осы кеудесінен жоғары қарай басын иығын мына жерге ғана сиятындай алуға болады. Яғни бұл крупный план болады. Одан кейінгі план ол средний план деп аталады. Средний план ол адамның белінен кішкене жоғары немесе белден төмен саннан жоғары болып есептеледі. Яғни адам кадрға осындай размермен кіріп тұратын болады. Одан кейінгі 3-ші план ол общий план деп аталады. Общий план яғни ол адам бір сол кадрға целиком полностью толығымен кіріп тұрса, общий план деп аталады. Яғни бізге бұл не береді? Негізінде кинематография саласында крупный план, средний план, общий пландар ол әртүрлі бір картинада болып жатқан, немесе кинода болып жатқан, видеода болып жатқан бір эмоцияны білдіру үшін, немесе бір драматизмді білдіру үшін, немесе бір сол түсіріліп жатқан адам ол қай жерде тұрғанын білдіру үшін бізге осындай пландармен ауысып отыру керек болады. Біздің де телефонмен түсірген видеоларымызда сондай қызықты болу үшін бізде араларында сондай крупный пландармен алыстырып отыру керек. Яғни бұған дейін біз ең бастапқыда телефонды түсіру кезінде біз тек қана общий бір сырттан ғана алып жүрдік та, правила третейді қолдану арқылы. Енді біз сол видеомызды телефонмен түсіру кезінде пландардың орындарын, крупность пландардың орындарын ауыстыру арқылы қызықты әрі бір тартымды қылып түсіріп үйренетін боламыз. Енді қараңыз, бізде алғашқы айтты емес, то есть негізгі ол 3 план болады, жаңағы крупный план, средний план және ол жаңағындай общий план деп аталады. Мен қазір мына жаққа сіздерге жазып көрсетейін, жазып сақтап алыңыздар міндетті түрде достар. Қараңыз, бірінші ол крупный пландың да ішіндегісі бірнешеге бөлінетін болады, общий планда бөлінетін болады және средний пландарда оларда ішінде бөлінетін болады. Бірақ негізгі основной осы 3 план болып істеледі. Қараңыз, крупный план. Так, крупный план. Ол мысалы мына видео болса. Так, давайте мына бірінші мынандай түрін алайық. Мына көрініп тұр, алдындағы сол біздің сол правила третей бойынша қолданамыз барлығын. Олсыз болмайды. Бірінші крупный план. Крупный план ол жерде адамның басы, яғни иығынан бастап, мұны осындай бір неге келеді. Қазір цветін өзгертейік мына жерде. Так, көкке қылсақ болады. Примерно ол басы мынандай болады. Иығы примерно осындай болып тұрады. Мына жерде сондай. Басы мынандай болуы мүмкін. И артынан иығынан деген, артынан алдынан бәрі без разница. Осындай болады. Түсінікті ма? Яғни бұл жерде бұл крупный план болады.
Одан кейін крупный планның тағы бір түрі бар, ол супер крупный план деп аталады. Яғни ол жерде біз адамның басы емес, уже көзі немесе бір дене мүшесіндегі бір қолдың саусақтарын, там ауызды немесе мұрынды крупный алатын боламыз. Яғни ол жерде ол бізде былай келеді. Мысалы, мынау, предположим, стористің размері болса, адамның беті, яғни мысалы біз көзін уже кәдімгідей крупный планмен алатын боламыз. Кәдімгідей мына жерде көзі болады, мынау екінші көзі там мұрны деген сияқты. Ну, яғни басы мынау кадрға сыймауы мүмкін, бірақ примерно бетін крупный алатын боламыз. Яғни бұл супер крупный план. Бұл жерде бұл крупный пландарда бізге адамның эмоциясын білдіру үшін, өзінің қандай бір жай күйде тұрғанын білдіру үшін біз осы кадрды алатын боламыз. Түсінікті ма? Давайте екінші кадрдың түрі ол жаңағындай средний план. Средний план. Тағы да сондай. Екі түрлі формат. Екі түрлі формат. Средний планда, жаңа айттым сіздерге, адам примерно вот мына жерден белінен жоғары немесе белден төмен. То есть қолдары целиком толығымен кіріп тұрады. Адам примерно осындай бір расстояниеден тұратын болады. Яғни ол жерде кадрға біз егер де там правило 37 қолданатын болсақ, примерно мысалы мына жерде басы болса, и мына жерде денесі болатын. Там қолдары, например, да, осындай. Мынау тұрған деген уже белден сәл жоғары алынып тұр. Мына жерде тоже самый. Басы и денесі. Түсінікті ғой? Одан кейінгі үшінші планның түрі ол общий план. Общий. Бұл жерде тоже жаңа екі формат сызып қойық. Правило 30 ұмытпаймыз. Правило 30 біз всегда керек, әр қашанда бізбен бірге болу керек. Бұны біз жаттап алуымыз керек. То есть сіздер егер де правило 30 дұрыс түсінбесеңіздер, алғашқы 3 сабақты қайтадан көріңіздер. Онда марафонды қайттан көріңіздер, достар. Сол кезде ғана сіздер мынаны түсінесіздер. Как только сіздер мынау правило 30 жақсылап меңгеріп аласыздар, одан кейін ғана уже келесі сабаққа кіресіңіздер. Себебі сіздер ертең уже біз там сабақ түсіретін кезде, бір курстар түсіретін кезде, бір сапалы бір сататын видео түсіретін кезде сіздер правило 30 білмесеңіздер, ол кезде сіздердің видеолардың сапасы шығатын болады. Ең басты фундамент негізінде осы кез келген видео саласының фундаменті ол именно осы правило 30, осы общий план, средний план, жаңа крупный пландарды білу керек. Бұл біздің фундамент. Бұны білмесек, біздің видеомыз, ешқандай видеомыз сапалы шықпайтын болады. Так что, қайтадан общий план керек. Общий план деген ол, яғни адамның немесе бір субъекттің, объекттің бір локацияда, бір жерде тұрғандығын білдіретін сондай бір план болып есептеледі. Яғни, мысалы, мен целиком болсам, қазір мен аяғым барлығы целиком түсіп тұратын болса, яғни мен осы студияда тұрғанымды білдіреді. Немесе паркта жүрсем, целиком алатын болсам, қай жерде жүрген білдіретін болады. Бағана крупный планда біз драматизмді, эмоцияны алатын болсақ, общий планмен біз анандай адамның қай жерде, қандай елде, немесе бір кафеде шай ішіп отыр ма, паркте қыдырып жүр ма, жұмыс орнында жұмыс істеп жатыр ма, соның бәрін білдіру үшін бізге общий план керек болады. Түсінікті ма? Енді қараңыз, общий план ол жаңа айттым, адам целикомнан басы болса, так, қызыл қылайын. Басы болса, аяқтары, қолдары и так далее. То есть осындай болады. То же самое мына жерде басы, денесі, аяқтары. То есть примерно осындай. Түсінікті ма, достар? Енді қазір біз попозже мен сіздерге именно осыларды далаға біз шығып түсіретін боламыз. Сол жерде осы общий план, средний план, крупный пландардың барлығын және түсіру техникаларын барлығын үйренетін боламыздар. Түсінікті ма? Так, давайте енді бұны мен сіздерге не үшін үйретемін, қараңыздар. Бұл негізінде бұның мобилография саласында немесе кез келген бір кино саласында болсын, клип түсіру болсында, кез келген жерде сіздер именно осыларды үйреніп алсаңыздар, бұл фундаментті біліп алсаңыздар, одан арқысы ештеңе керек емес. Ол монтаж деген, ол уже бір екінші сұрақ. Ол второстепенный екінші сұрақ. Ең басты сіздер осы фундаменттеріңізді жақсылап істеп алсаңыздар, одан кейін ғана монтаж көшесіздер. Түсінікті ма? То есть бірден ой мен монтаж жақсы көрем, мынау маған керек емес дейтіндер болмайды, достар. Так что мен сіздерге айтам тағы да, үй жұмысын міндетті түрде істеңіздер, үй жұмысын істемесеңіздер, мен сіздерді келесі сабаққа жібермеймін.
То есть маған именно үй жұмысын істеген, жақсы нәтиже көрсеткен студенттер керек. Не үшін? Себебі мен айттым алдында, иә. Осы телепорт курсынан жақсы видео түсіре алатын қабілеті бар студентті мен өзіме командама аламын. То есть ол жерде бір ғана студент емес, ол 10 адам болуы мүмкін, немесе 15 адам болуы мүмкін, иә. То есть Қазақстан бойынша маған көптеген студенттер керек. Себебі бізде қазір Шонбай онлайн университетінде спикерлер бар, потом Ерек Мырзаның өзінің инфобизнес сабағы бар. Ол жерде де көптеген спикерлер шығатын болады. Оның барлығы инфобизнеспен айналысып, ертең оны әрқайсысын жеке-жеке видеографтар керек болады. Яғни менің осы сіздерге үйретіп жатқан мобилография саласы, мен сіздерден ертең осындай бір спикерлерге керемет видеограф маман керек екенін білу арқылы сіздерге сол міне менде вот видеограф бар, мынандай мобилографиямен телефонмен түсіреді, сапалы түсіреді, жақсы түсіреді. Яғни мен өзім тексерілген деген, осындай тексерілді, там қабылданды деген немен сондай бір сертификаттарыңызбен солардың сол спикерлерге барсаңыздар болады. Яғни ол спикерлер маған келеді, айтады: Асхат мырза, маған осында сіздің бір жақсы түсіретін шәкіртіңіз болса, там телефон контактысын бер десе, мен сөйлеймін, сіздердің ең жақсы түсіретіндер кім болады, соны беретін боламын. Алматы болсын, Атырау болсын, Қазақстанның кез келген қаласынан. Түсінікті ма? Ал ендеше достар, давайте. Мынау 4-ші сабақ осымен бітті. Одан кейін қазір біз 5-ші сабақта түсіру техникаларын мен сіздерге тоже осы жерде айтып кетемін. Одан кейін барып біз далаға шығамыз. Далада прямо уже практика жүзінде оны қалай түсіру керек, камераны қалай қолдану керек, оны қалай ұстау керек, барлығын сол жерде ары қарай үйрететін боламын. Түсінікті ма? Ал давайте онда 5-ші сабақта жолыққанша.